Өңір спортшылары Қазақстан құрамасынан қоржынын тағы да бір қола медальмен толықтырды. Президенттік көп сайыстан өткен әлем чемпионатында жерлес палеотлоншы Юлия Пропустина үшінші орынға ие болды. Дүбірлі дода 46-тың 16-сы мен 22 аралығында Ресейдің Ялта қаласында жалауын желбіреткен болатын. Толығырақ тілшіміз сабақтасын. Бұл ересектер арасында президенті көп сайыстан өткен әлем чемпионатының қола жүлдегері ел біріншілігінің бірнеше дүркін жеңімпазы Юлия Пропустинаның күнделікті жаттығуы. Ол алыс қашықтыққа жүгіріп түрлі дене жаттығуларын жасауда. Спортшының палеотлон спортымен әуестенгеніне 15 жылдан асыпты. Осы уақыт ішінде айтарлықтай жетістіктерге жетіп үлгерген. Айта кеткен жөн, Юлия соңғы рет Ресейдің Ялта қаласында жалауын желбіреткен жаһандық жарыста қола медаль еншілеген болатын. Принимала участие. Чемпионатта 5 мемлекеттің 200-ден аса спортшысы бақ сынасты. Олардың қатарында бұрындары жеңімпаз атанған мықты палеотлоншылар бар. Мен солтүстік Қазақстан намысын тек өзім жалғыз қорғадым. Жеңіске деген жігердің арқасында қола алқа тағындым. Жетістігіме өте қуаныштымын. Жерлесіміз дүбірлі додада президенті көп сайыс ережесіндегі 5 жаттығуды да үздік орындапты. Әсіресе 100 және 2000 метрге жүгіру, сондай-ақ снарядты лақтыру кезінде жақсы нәтиже көрсеткен. Алайда мылтық атумен 100 метрге жүзуде қарсыластарына сәл есе жіберіп алған. Осылайша солтүстік қазақстандық палеотлоншы жалпы есепте 3973 ұпай жинап, жеңіс тұғырының 3-ші сатысына көтерілген. Этот сезон для меня вообще очень хороший получился. Жарыстағы жаттығулар аса қиындық танытқан жоқ. Әсіресе өзіме қолайлы жүгіру мен снаряд лақтыру кезінде бірінші атандым. Тек жүзуде артта қалдым. Енді осал тұстарымды арттырып жаттығамын. Әлем чемпионатында президенті көп сайыстан Қазақстан ұлттық құрамасы командалық есепте 2-ші орын еленді. Енді құрама мүшелері алдағы жарыстарға дайындалуда. Байболат Құлтанов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.